Президент қантқа жауапты білдей екі министрге сөгіс жариялады. Халықтың дек бірін қашырған тәтті өнім шенділерге пәле болып жабысқандай. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа құрамдағы үкіметтің әр мүшесіне шүйлікті десе де, тырысып баққан еңбегін орташа деп бағалап, оларға тағы біраз шаруаны үйіп төкті. Жағдай түзелмесе ақ жағалылар күзде жылу орнынан қағылуы мүмкін. Толығырақ Айзат Қайырлбекқызының материалында. Қарызға батқан халық, сүреден жоғалған азық түлік. Құдды бір 90-шы жылдардағы тоқырау ма дерсіз. Бірақ бұл жаңа Қазақстандағы жаңа үкімет жұмысының жемісі. Бүгін сала басшыларын түгел жиған Қасым-Жомарт Тоқаев қаһарына мініп шалыс басқан министрлер басына бұлт үйірді. Әсіресе ескі әдіс тәсілмен қымбатшылыққа жол берген Бақыт Сұлтанов пен Ербол Қарашөкеевке сөгіс жариялады. Это серьезный просчет правительства. Біз қант импортына 90% тәуелдіміз. Бұл жерде Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы шешімге сілтей салуға болады. Бірақ қандай жағдай болсын, бұл үкіметтің үлкен қателігі. Демек, мемлекеттің мүддесін қорғай алмадық. Сондықтан министрлер Бақыт Сұлтанов пен Ербол Қарашөкеевке сөгіс жариялаймын. Шенділерді сөгу үйреншікті жағдай, тіпті көзбаяушылыққа айналып барады дейді сарапшылар. Сондықтан оның берер нәтижесі жоқ деген пайымда. Себебі бар мәселе министрдің емес, шекі жүйенің өзінде дейді. Менше бізде үлкен мәселе мынау суперпрезиденттік система. Әкімдер, министрлер бізде жаңағыдай эксперттерге, халыққа емес та жауапты емес. Олар президентке жауапты. Ал ол бізге керек па, керек емес па, эксперттердің ешкім тыңдаған жоқ. Президенттің аузынан шықты, енді министрлік оны іске асырады. Іске асырмаса, сөгіс істейді. Бұл дұрыс жүйе емес. Президент тағы да күзге дейін уақыт берді. Жағдай түзелмесе, үкіметті кадрлық ауыс-түйіс күтіп тұр. Осы аралықта баға тұрақталса игі еді. Қазірдің өзінде ішіп-жемнің кей түрі 80%-ға қымбаттаған. Тұрақтандыру қорлары жемқорлардың май шелпегіне айналып, бетімен кеткен бағаны тұсауға бөлінген 100 миллиард теңге құмға сіңгендей жоқ болды. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл қаржыны сауда желілеріне емес, өндірушілерге беруді жүктеді. Осындай қадамдар бұрыннан жасалуы керек еді. Әйтпесе біздің шаруаларды ойлатқан нақты ешкім жоқ. Тікелей шаруаларға қолдау жасау арқылы олардың өнімдерін кейін супермаркет желілеріне жеткізудің тікелей тізбектерін ойластыру керек. Арада делдалдар болмау керек. Не осы мәселе шешілсе, онда біраз тауарлардың бағасы иә қымбаттауы мүмкін жаңа жол шығындары есебінен басқа. Бірақ кішкене логикалық түрде ақыл-ой шеңберінде болатын еді деп ойлаймын. Көлеңкелі экономиканың 40%-ы саудаға тиесілі. Бағаның негізі шарықтап, тауардың таусылуы осының салдары. Келер жылы шенділер импорттан құтыламыз деп ұрандатып жүргенде, отандық өндіріс кенжелеп, импорт керісінше 22%-ға өскен. Кесірі халыққа тиюде. Бағаны күнделікті өсіп жатыр. Халықтың жаңағы еңбекақы деген ешқандай бір қосылса, біраз қосылады, бірақ баға күнделікті жаңа еңбекақыға қосылған ақшадан өте көп қымбаттап жатқан тауар. Халықтың қалтасы көтермейді. Өте сондай қиын жағдай ғой қазір. Тұрмыс өте төмендеп барады халықтың тұрмысы. Қазір бірдей 5 облыста жұрттың табысы орташа деңгейден төмен. Ірі мегаполиске айналған Алматы мен Шымкенттің өзінде жағдай мәз емес. Ал қызылордалықтардың айлығы тіпті азайып кеткен. Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, мұндай құлдырау көптен бері болмады. Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен бизнес арнасы.